президенттің инфляцияны белгіленген дәліздерге қайтару тапсырмасын іске асыру мақсатында үкімет 21-24 жылдарға арналған инфляцияға қарсы әрекет ету шаралары кешенін қабылдады. Бұл шаралар кешені шеңберінде бағалардың өсуін тежейтуге және әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының қолжетімділігін ұлғайтуға бағытталған жедел және жүйелі сипаттағы 64 шаралардың іске асырылуы көзделген. 22-ші жылы кәсіпкерлікті дамыту үшін қарапайым заттар экономикасы және бизнес жол картасы бағдарламаларын іске асыру жалғасады. Жалпы қаржыландыру көлемі 1 триллион теңгені құрайды. Микро және шағын бизнеске жүктемен азайту мақсатында еңбекақы төлеу қорынан бірыңғай төлем енгізілетін болады. Бұл осы төлемдерді есептеу мен төлеу тәртібін оңайлатуға, сондай-ақ еңбекақы төлеу қорына түсетін жалпы жүктемені 23-ші жылдан бастап 34%-тен 25%-ке дейін төмендетуге мүмкіндік береді.